Қазақ жерінде не бір алып күшейелер өткен. Солардың сарқыты, бәйтеректің бұтағы, асылдың сынығындай тұлға Қажымұқан Мұңайтпасұлы. Күш атасы атанған балуан, күрестің бірнеше түрінен әлем чемпионы болған тұңғыш қазақ. Атағы аңызға айналған, алып туралы көптеген шығарма жазылды. Соның бірі Қалмақан Әбдіқадыровтың Қажымұқан повесі. Арма құрметті көрермен, эфирде бір кітап және мен Әсем Омар. Қалмақан Әбдіқадыровқа осы шығарманы жазуға Қажымұқанның өзі өтініш жасаған. Мені әсірелеймін деп әуреленбе. Тек Тәңірімнің берген бейнесін ғана жаз деген балуанның сөзін шығармаға өзек етеді. Мұңайтпасұлының арғы аталары ағашты тамырымен жуатын қайратты жандар болыпты. Тектен берілген тегеуріні балауса кезінен ақ айқын білінеді. Шығарманың «Қар күреген бала» атты алғашқы тарауы оқырманды жіпсіз байлап алады. Қар күреген бала есік алдында тұрғындарды қамбақтай қақтырып, сеңдей соқтырып, қаға-маға сарайға кіріп келді. Басқаны бүрліктірген аяз оған шыбынсыз жас сияқты. Үстінде мақталы жыртық шапан, биялайын беліне қыстырып, бас киімін қолына ұстап, қимылдап жүрген кісілерге аңырая қарады. Алдымен ауылдың алаңғасарының күшін көрейік деді іргеге қарай ысырылған екі мырза. Бала еңкейе беріп, кеспекті ыйығымен нығырақ тіреп қағып жіберді. Асына салған ломдармен қадағаштар шытыр күтір етіп, біріне бірі қағылып, бастары шошаңдасты да 30 пұт тоңмай құйған кеспек екі-үш қаққанда желге ұшқан ебелектей домаланып, сарайдың есігіне барып та қалды. Шойтабан екі зауыт атын жеккен жүк, шанаға кеспектің қалай барып түсіп қалған тұрғындардың көзі шалмай да қалды. Повесті кедей жалшы орыстардың есігінде жалшы болып жүрген кедейдің баласы, жетім бала Қажымұқанның ал сол өмірінен бастап оның үлкен дәрежеге көтерілген кейін ең соңғы өмірінің аяқ күндеріне шейін осы повесті баяндалады. Төгілдіріп айттым, мен үлгергенімше жазып отырдым. Бірақ менің алып қалғандарым соғыстың бастан өткендердің бір тамшыдай ғана, бір теңіздің бір тамшысындай ғана дүниелер еді деп, соның өзі, сол бір тамшының өзі бізге мынау Қажымұқан Мұңайтпас ұлы атамыздың жаңа бүкіл ерлік дәстүрлерін, батырлық, мынау палуандық дәстүрлерін бізге жеткізген бұл керемет дүние болды. Өнері мен қайрат күші қатар тоғысқан Қажымұқанның боз кілемге шығуы Қабангөлдегі күресте басталған. Айтулы бәсекеде ол алып, Добрый Рабыйды жеңген соң спорттағы даңғыл жол ашылады. Әйгілі спортшы поддубныймен иық түйістіреді. Петербург, Париж, Харбин, Франция, Германия, Түркия, Австрия елдері, Арабия өңірі, Америка құрылғында өткен айқастар көркем туындыда қызықты баяндалады. Муханура, Қара Мұстафа, Чорный Иван секілді лақабаттармен талай жерді аралап, жеңістің алдын бермеді. Қажымұқанның жапон балуаны Саракики Джиндофумен болған жекпе-жегіне тоқталып өткен жөн. Француз күресінен ресми чемпионат аяқталғаннан кейін Саракики кілемге шығып джиу-джитсудан кез келген спортшыны жеңемін деп жиналғандарды алаңға шақырады. Сонда Мұңайтпасұлы оған қарсы шыққан. Жекпе-жек кезінде Саракики қазақ палуанының құлағы мен ернін жыртып жіберген. Соған қарамастан Қажымұқан жапон палуанын алып ұрып жерге жығады. Осы жекпе-жектен кейін Саракики көз жұмған. Спорт саңлағы жөнінде жазылған кітап болған емес. Балуанды шығармасына қаламгер Әлімқұл Бүркітбаев та арқау еткен. Оның романында Қажымұқанның күреске келуі, өмірі, жеңісі толықтай суреттеледі. Сол қатарда Ғазизбек Тәшімбаев құрастырған «Күш атасы» естеліктер жинағы. Туындыда тұлғаның құпия болып кеткен әншілік қыры ашылады. Ал Әуелбек Қоңыратбаев Қажекеңді сөзін мақалдап мәтелдеп сөйлейтін еді деп еске алады. Небір алыптан сескенбеген саңлақ кішкентай тышқаннан үрей ұшқан деседі. Ол туралы да повесте қызықты дерек бар. Сонымен қатар Қажымұқан асқан жомарт адам болыпты. Жеңісіне алған қаржысын екінші дүниежүзілік соғысқа ұшақ жіберуге жұмсаған. Оның мықтылығының бір ғана дәлелі цирк шоуларының бірінде жерге жатып, үстіне тақтай қойдырып, жүк толы көлікті өткізген. Аңыз адамның бізге белгісіз қырлары мұнымен бітпейді. Ол үшін повесті толық оқып шығуға кеңес береміз. Жаңа Қазақстанды құру, зиялы, оқитын, білімді ұлттан басталады. Ел болып бірге кітап оқиық.